Так, бірден айтайын, бұл видео коронавирус туралы емес. Себебі дәл қазір әлемде коронавирустан басқа тағы да бір пандемия өршіп жатыр. Және де адамдар бір күні вирусқа қарсы вакцина ойлап табатын шығар, бірақ та мына пандемияға вакцина жоқ. Бұл өтіріктің пандемиясы. Коронавирус туралы жалған ақпарат таратқан. Ішінде індетке қасты алып қашпа әңгіме көбейді. Жалған ақпарат таратқан дәрігер ұсталды. WhatsApp желісі арқылы жалған ақпарат таратқан. Коронавирус туралы жалған ақпарат таратқандарды іздестіруде. Барлықтарыңыз сәлем достар, сендермен бірге Арман, түсінесің бе? Арман! Сапиолда, және де осы видеоны көрмей тұрып сіздерге міндетті түрде осыған дейін менің түсірген өтіріктің эпидемиясы деген видеоны қарап шығу керек. Сол видеода біз фейк жаңалықтар деген не және ол қалай таралады, сол туралы айтқан болатынбыз. Бұл видео сол видеоның жалғасы. Барлықтарыңыз білеміз, егер айналамызда бір өзгеше резонанс туғызатын жағдай болса, соның төңірегінде міндетті түрде фейк жаңалықтар болады. Және әрине коронавирустың төңірегінде өтірік ақпарат өте көп. Даже форточку нельзя открывать, үйде боласыңдар. Бүгінгі видеода біз сол фейковый ақпараттар туралы айтатын боламыз. Бұл жалған ақпараттар біздің елімізді қаңтар айынан бері шулатып жатыр. Ең бірінші вирус жұқтырған адам туралы дерек бізде 13 наурыз күні шықса, уже январдан бастап WhatsApp'та мынандай видео тарап жатқан. Передайте всем своим родственникам, всем своим близким. Ситуация очень серьезная. По моим справкам, уже в Алмате зарегистрировано около 70 больных. Әрине бұл адамды көп ұзамай ұстады. Және де ол просто больницадағы гинеколог-акушер болып шықты. Признаю свою ошибку. Я там сказал около 70 людей, слышал мимолетом от своих товарищей, от своих друзей. Понять и простить. Басқа фейк жаңалықтарды айтпастан бұрын мына сұраққа жауап берейік. Елімізде осындай өтірік ақпаратты таратқанға қандай жаза қолданылады? Қазақстанның қылмыстық кодексінде біліп тұрып өтірік ақпаратты тарату деген 274-ші бап бар. Егер сол бапты оқысақ, өтірік ақпаратты интернет немесе басқа да бұқаралық ақпарат құралдары арқылы таратқан жағдайда сізге 3000 РП штраф салудан бастап, бұл почти 8 миллион теңге, 3 жылға дейін бас бостандығыңыздан айырылуы мүмкін. Былайша айтқанда, егер WhatsApp'та сенен бір өтірік ақпарат тарап, ол халықты шулатып жіберсе, саған 8 миллион теңге штраф салуы мүмкін, немесе сені 3 жылға соттап жіберуі мүмкін. Так что, ешқашан WhatsApp'та көзің жетпеген, білмеген нәрсені айтуға болмайды. Түсінікті ғой? Ары қарай кеттік. Міне тағы да бір видео. Бұл видео 3 наурыз күні Шымкентте тараған. В Шымкенте коронавирус. В Шымкент-Плазе сейчас одного человека забрали. И сейчас полная эвакуация. Жиги, будьте осторожны. Ол кезде Шымкентте ешқандай ауру болған жоқ. Бұл жай ғана Шымкент-Плаза деген сауда үйінің өрт қауіпсіздігіне дайындалу барысында түсірілген видео. Әрине, көп ұзамай видеоның авторынан халықтан кешірім сұрау видеосы шықты. Осындай фейковый ақпараттар жетеді. Жалғастырайын ба? Міне тағы да бір видео. Балқашта медициналық колледждің общагасына 300 ауру жұқтырған адам алып келді деген фейковый рассылка. 300 человек. Подозрение на коронавирус. И вот они к нам все сюда и прут. Ну типа здесь население маленькое, и если мы сдохнем, так не такая уж будет и потеря. Және де мені таң қалдыратын бір нәрсе, осындай ақпараттарды тарататын, сол үлкен кісілер, үлкен ақыл тоқтатқан кісілер осындай болмайтын бірдеңелерді таратады. Ақпарат расталмады. Мен өсек аяңға сеніп, бұл ақпаратты бүкіл елге жайдым. Осы әрекетім үшін кешірім сұраймын. Бұндай рассылкалар көбінесе бір общий чаттарда, туыстар, кластастар, ата-аналар деген группаларда тарай бастайды. Құрметті ата-аналар, 69-ші мектептің асханасында гречканың ішінен құрт табылыпты. Және де адамдардың арасында коронавирустан қалай қорғануға болады деген фейковый рассылкалар өте көп. Олардың ішінде маған ең ұнайтын наурыздың басында WhatsApp'та бұрынғы денсаулық сақтау министрі Жақсылық Досқалиевтің атынан мынандай рассылка тараған. Бұл рассылкада бір кісі таңертең аш қарынға тұрған кезде бір чеснокты чайнамай жұту керектігін айтқан. Тәуіп Қожун. Біріншіден, ол менің дауысым емес, мен ондайды ешқашан айтпаймын. Негізі осыған ұқсас фейковый жаңалықтар басқа елдерде тоже тараған. Мысалы, BBC News сайтынан осындай өтірікті естіп, 1,5 килограмм чеснокты чиктей жеп больницаға түсіп қалған әйел туралы жазып қойыпты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ресми сайтында коронавирустың төңірегіндегі осындай ертегілерді жоққа шығаратын көптеген жазбалар бар. Ішінде тоже чеснок туралы жазып қойыпты.
Әрине, честно, өте пайдалы нәрсе, бірақ оның коронавирустан қорғайды деген ешқандай дәлелдер жоқ. Және бұндай фейк жаңалықтар проблемасы бүкіл елде бар. Сол үшін наурыздың басында Марк Цукерберг Фейсбукта дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өзінің жарнамаларын тегін орналастыра алатыны туралы айтқан, чтоб елдер ақпаратты ресми дерек көздерінен алу үшін. Дұрыс, біз фейк жаңалықтармен күресу керекпіз. Себебі бұндай өтірік ақпараттар халықтың арасында қорқыныш туғызады. Адамдар паника кезінде істемеген нәрселерді істей бастайды. Және де сондай паниканы әдейі туғызатын неше түрлі провокаторлар да бар. И он это снимает, якобы это последнее, и он все, покупает. Вот из-за таких донов кризис у нас и наступает. Смотри. Кейбір жалған ақпараттарда адамдардың өздері білместіктен эмоцияға беріліп таратуы мүмкін. Бірақ та кейбір фейковый жаңалықтар біреулердің әдейі таратқан ақпараттық қаруы болуы да мүмкін. Мысалы, мына жігіттің осы видеоны не үшін түсіріп жатқанын Құдай біледі. А теперь он назад будет раскладывать. Нормально? Все, ему это не надо. Ему надо было снять, панику посеять. Сол үшін біз ешқандай провокацияға ермей, сабыр сақтап, кез келген ақпаратты қабылдамастан бұрын оны тексеріп алу керекпіз. Яғни факт-чекинг жасау керек. Вирустың пандемиясынан қорғану үшін сізге жеке гигиенаны сақтап, үйде отыру керек болса, өтіріктің пандемиясынан қорғану үшін сізге сабыр сақтап, ақпаратты тек қана ресми деректерден алу керек. Ешқашан өтірікке сенбеңіздер. Сонымен достар, видео аяқталды. Осындай фейк жаңалықтармен бірге күресейік. Осы видеоны сіздер достарыңызға, туыстарыңызға, барша таныстарыңызға WhatsApp-пен болсын, кез келген жерде жіберіңіздер. Бұл видео оларға шынымен де пайдасын тигізеді. Сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса лайк басамыз, комментарияға келесі видеоны қандай тақырыпта түсіруге болады, сол туралы идеяларыңыз болса жазып кетіңіз. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Видео аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.